12 жасқа толған балаларға арналған. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде сыр сүлейін сұрасаң мәдени танымдық бағдарламасы. Бүгінгі студия қонағымен таныс болыңыздар. Алматы қаласы Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының 3-ші курс студенті, жыршы Тұрар Айдос. Тұрар, айналайын, қош келдің біздің бүгінгі бағдарламамызға. Осы ауылдан өнерімді дамытамыз деп Қазанғап атындағы музыкалық колледжді тәмамдағаннан кейін білімімді бұдан да әрі жетілдіремін деп Алматы қаласындағы қара шаңыраққа қадам басып сол жақта дәріс алып жатқаныңа да мінекей 3 жылдың шамасы болған екен. Жалпы осы уақыт аралығында кәсіби тұрғыда шыңдалып, шыр қорыңа біраз жаңалықтар енгенін жақсы білеміз. Сырттай қанықпыз қатысып жатқан додаларыңа. Сондықтан енді жалпы мына жас жыршылар көбіне додаға түскен кезде өзін таныстырады. Бұл жыршының өзінің таныстыруын жыр бастау дейді. Сондықтан осы жыр бастауыңнан бастай қоя өлі. Ассалаумы ғалайкым, мен қазақтың құланы. Кеудемде жырдың бұлағы, туған жердің өнері, тәңірдің таққан тұмары, түркелімен туыстас секілді егі сыңары. Көкбөрінің тегі міндін ислам жаққан шырағы, елбасымыздың нұраған бірліктің бастау бұлағы, халықтың мұңмен мұқтажын қалт жібермес қырағы, елбасының әрісі бақыттың бастау бұлағы. Қазалының мен едім үкілеп қосқан пырағы, төгілтіп жүрді бастасам құлақтыңған бастымары, мен алаштың баласы мәңгілік қолдан түспейтін домбырасы мен құраны, аралдай айдын теңізбін сарқылмайтын жүрәні, алқалаған әлеумет талаппен келді алдыңа, сыр бойының сұңғыла тұрым тайдай тұрары. Сыр бойының сұңғыла тұрым тайдай тұрар. Шабытым келсе сеңдеймін, салмағым қара жердеймін, шындықты сүйген пендеңмін, бұрмалауыңа көнбеймін. Әлемнің халқын жүрғымар, домбырамды қолға алып, сиқырлы сазбен тербеймін, тартылмас толғау термесі, сарқылмас терең көлдеймін. Көк аспан түсті байрағым, ананың тілі айбарым, намысты оңай ей, бермеймін ей, бермеймін. Сұрасаң шыққауын тегімді, кіші жүз әлім елдеймін, әкемнің аты Жәнібек, сүйіндер Асқар белдеймін, анамның күлпән есімі мейіріміне шүлдеймін, ұстаз ұлы өнерде аяулы анам сендеймін, сүлейлер киген шапанға да жалғанып тұрған шеңдеймін, дауласып келсең жөндеймін, жауласып келсең желдеймін, шындыққа ем басымды араздыққа ермеймін, адамның бәрін дос көріп ешкімді дұшпан көрмеймін, талапты ерге нұр жауар, биікке самға бей, өрлеймін ей, өрлеймін ей. Бәрекелді, аман бол, айналайын. Сүлейлер киген шапанға жалғанып тұрған жеңдеймін деп бір келісті қатарды айтып жатсың. Әрине, расында да сыр сүлейлерінің мұрасын өздерің сияқты жас талапкерлер ұрпақтан ұрпаққа аманаттап отырады. Енді Тұрар, айналайын, жыр қорыңда тың дүниелердің бар екенін жақсы білемін. Бұл сыр сүлейін бағдарламасында, жыр керуен жобасында
сыр бойындағы бір шама, балық базардан бастап, Шораяқтың Омары, Тұрымбет, Оңғар жырау, Тұрмағанбет шайыр, Нұрмағанбет, Нұртуған, Жаңа берген, Дәрғұл, осындай үлкен алыптардың мұралары кеңіне насихатталды. Бірақ көбіне айтылмай келе жатқан Шегебайдың сөздері бар еді. Осы Шегебайдың бір тәуір өлеңдеріне ойыса отырып, осыны бір айтып берсең дейміз. Жырғорында Шегебай бабамыздың мінәжаты бар еді. Ай, мінәжаты. Ақмақтың досы дұшпан жақын жат, жанассаң сәлір седен етеді мат. Ашып тіл дүриядан толға көңілім, сендеге шабырқайсың, толмайсың жат. Біз түгіл пайғамбарға оф етпеген қарар и жалған жының жоқ ақиқат. Алтынды қырқ шақарға жинаған мен қарынға оу етіп едік кім инават. Жет алмай мақсұтына олар дөтті мәшіріп мәхіріптен еткен жүддәт. Білекке күш келтірмей кескір алмас шағанды босатады шын кәназат. Жамандық бойға сіңген кетпейдін де тауасыз жазылмайтын ол жаман дерт. Келмейді сырдың суы сирағына жатса да дүние жүзін қаптаған өрт. Тұлпардан тұғыр қозып бәйге алғандай болып тұр қарағанға бұл заман керт. Опасыз өте түсетіп дүние пәләк шеккізіп қанға қайғы бекке қасіреді. Бәрекелді. Рахмет айналайын Тұраржан. Аш бабын сөзің Молла Омар, жөн болса сөзің тыңдалар, келіспесе кестесі ретсіз сөзді кім тыңдар, намақыл сөзің мысалы, аң көрмей ұшқан далаға алмайтын құспен тең болар, жай жүргенде бәрі дат, шапқанда шама аңдалар дей келе. Шегебайдың сөздері шағайтса да шағулы, Шегебайдың сөзінен қауіп етіп әркім қорғалар дейді. Сондағы мінекей Шегебай бабамыздың көп айтыла бермейтін дүниесін сынып отырсын көпшілікке. Тұрар, батыр майданда шынығат, болат қайнауда шынығат деген қазақтың мақалы бар. Тәуелсіздік алған жылдардан бері қарай көп деген бабаларымыздың, батырларымыздың, ақындарымыздың, шайырларымыздың аты да адақталып, көп деген еңбектері елмен қайтаға ұшып жатыр. Соның айналасында үлкен бәйгелі додалар, сайыстар ұйымдастырылып жатыр. Бұл сайыстар біздің елдегі сізбен біз сияқты жас үлкен, жас талапкерлердің өнерін шыңдап, топқа қосуға үлкен мүмкіншіліктер жасайды. Сол сияқты биыл жалпы жаңалық бола отырсын елге, қандай жүлделі бәйгелі сайыстарға қатыстың, осыдан азды көпті айта отырып, сол қатысқан сайысыңнан бізге сыбаға берсең дейміз. Әрінеға, өзім 2019 жылы қараша айында Ақтау қаласының Форт Шевченко қаласында өткен үлкен республикалық жыршылар байқауына қатысқан ретім бар. Ол конкурс мұрын Сенгірбекұлы бабамыздың 160 жылдығына орай өткізілген Мұхиттан қалмыш теңіз жыр атты республикалық байқауға қатысқан ретім бар, және екінші орын алып өзім қанжығамды байладым. Әй, бәрекелді. Сол бабамыздың конкурсына қатысарда біраз шарттар бар тұғын, сол шарттарын орындай келе өзімнің де жырғорыма сол термелерді қазіргі уақытта енгіздім. Сол мұрын бабамыздың арғыма қатқа жарасқан атты термесін айтып келдім. Әй, бәрекелді. Арғымақ атқа жарасқан
аяқта алтын тағасы, ақ бас ерге жарасқан. Алтынды туға жонасы, азамат ерге жарасқан. Азғана сөйлеп күптіңдау көкректе олса санасы. Келіншекке жарасқан, әлдейлеп сүйген баласы, шәруаға жарасқан, айдаған малдың қарасы, өне бойы құлаған, құйған өзен сағасы, сауда керге жарасқан, дүниенің аса бағасы. Ер жігітке жарасқан, қаспен көздің қарасы, бен жігітке жарасқан, қаумалай келсе қалайық, шешілген сөздің сағасы. Батырларға жарасқан, қарындастың қамышын, қарсы барып жаудалған, елінің болса панасы. Ұстоларға жарасқан, шатырлатқан жалынды көргі төсіп алғасы, егіншіге жарасқан топанымен салмасы. Денеге алтын жарасқан, жеті мүшен қаспен көз сау болса жанның саясы, жазда жайнап көктеген жағалай өскен ағашы, бәйбішеге жарасқан құйған қымыз сабасы, кемпірлерге жарасқан бірге ғұмыр жасасқан, бал мен миуа сатқан балаларды бабасы. Ай, бәрекелді, рахмет. Тұрар, айналайын, бұл Маңғыстау беткейі. Бұл өңірде де жыршылықтың, жыраулықтың кең қанат жайған жері. Адайдың бес жүйрігі дейді, жеті қайғы дейді. Жалпы қалай алсақта, бұл жақта да не бір арғысы қарақалпақ түркіменге дейін дабылы жер жарып жатқан жыршыларымыздың, жырауларымыздың көп болғаны белгілі. Енді мұрын жыраудан айтып жатсың. Жалпы бұл сайыстың аясында тек бір ғана термемен шектелу мүмкін емес. Сондықтан тағы мұрын жыраудың қандай шығармасын тыңдаймыз? Мұрын бабамыз да өзінің заманында аға тұтқан өзінің тұлғалары болған. Олар Адайдың бес жүйріктерінің ішіндегі Нұрым, Қашаған, Мұрат сынды жыраулықтары өзінің сөзінде де бар. Алматыдағы тыңдауға барып айтқанда Мұрат, Нұрым, Қашаған, Бұрынжан сөйле дегенде талай айқай салғанмын, маңдайдан терім сорғалап, екі талай жер келсе қалғаным жоқ қорғалап деп. Сол секілді осы сөзді тие кете тұру, мұрын бабамыз осы Нұрым жырауды іздеп келіп өзін таныстырған бір терім. Ей, бәрекелді. Мекенімді сұрасаң бозашы деген түбекте ит келді судың бас еді. Осы бағыт жөніміз ағаның естіп табысын сәлем беріп қайтуға сол үшін іздеп келеміз. Аты жөнім сұрасаң сен кірбек ұлым ұрынды көрейін деп мен келдім көрмеген бұрын. Ей түріңді, ей түріңді. Өлеңнің жолын қудым мен бұл 18 жасымнан. Домбыра қолға алғасын, оңға бұрап шалғасын, кетпейді жақсы қасымнан. Сөз алуға келемін айшылық жолдан мен іздеп өзіңдей жақсы. Ей асылдан, ей, ей асылдан. Мен тап болдым ақ еке бәлейдегі бегімге,
қалпақты қораз жыршыға, бәлейдегі бегімге, бегейдегі қалымға, өзімнен ешкім асалмай, ойладым сізге баруға, Қырымның байтақ батырын сізден сұрап алуға, ерді деп 5 жыл есіттім, асыл туған нұреке адайдағы ақын, ей, абылға, ей, ей, абылға, Бәрекелді. Жаңа өз сөзінде байқап отқандай, сұрайын деп мен келдім Қырымның қырық батырын дейді ғой. Өнегелеп алуға. Жалпы, осы Қырымның қырық батырын өзінше жырлаған мұрын. Қырымның қырық батыры бұл қырғыздың Манас жырынан да үлкен ауқымды дүние болып. Уақыт жағынан болсын, көркемдік жағынан болсын, біздің бір құнды мұрамызға айналып кеткен. Қырымның қырық батырын кешегі толғауымен 9 қанды түзеген сыпыра жыраудан кейін осы Маңғыстаудың беткейінде өзінің ізімен жалғаса келе мұрын жырау жырлады дейді. Мұрын жырау осы жаңа Нұрым Жаршағұлын іздеп барып өзін таныстыра отырудағы мақсаты. Сондағы бір ғана мақсат, алдындағы ағадан үлгі өнеге үйреніп, бар дүниесіні өзіне қабылдап жадына жатқызу еді. Мінекей сол мақсат жүзеге асты, Нұрым Жаршағұлұлы мен, Мұрат Мөңкеұлы мен, ақтандармен бірге, бұл осылармен бірге жүріп, мынау қарақалпақ, түркімен, өзбек беткейіне жүріп, сол маңдағы халықты тәнт еткен өнеріне үлкен сүйіспеншілікпен қараған. Сондықтан мінекей мұрын жыраудың да кешегі кеңес үкіметі орнағаннан кейін осы дүниелер өзімен бірге кетпесе екен деп Қаныш бабамызға хат жазып осы дүниені алып қалуын сұраған екен. Мінекей атаның мұрасына адал болған Қаныш Имантайұлы сол кезде мұрынды шақыртып алып Алматыда осыншама дүниесін алып қалуға үлкен ықпал жасаған екен дейді. Енді сол мұралар мінекей өзіміз сияқты, сіздер сияқты өнер жанашырларын желеуімен халыққа қайта қауышып келе жатыр. Маңғыстау беткейі киелі беткей. Сондықтан енді бұл өкірге ағыра ойысып отыр екенбіз. Қашаған Күржіманұлынан аттап кеткеніміз болмас. Бұған айтып жатырмыз, Адайдың бес жүрегінің біреуі деп. Енді бұрынғы шайырларды өздеріңіз де білесіз аға. Осындай домбырасын алып, өзінің нәпақасын тауып жүреді әлі әр елді аралап. Сол бір күні домбырасын алып, осы Қашан атамыз ел аралап жүріп, Есқали Сопы деген үйін, Сопы деген, енді Молда Ишан деген, сол кісінің үйіне қонақ болып, енді Қашағанды тыңдайым деп, Сопының үйіне сол ауылдың адамдары келеді. Ынтызар болып. Сонда жаңағы Қашаған атамыз домбырасын алып тарта бергенде Есқали Сопы, әй тәйт, итке тыным барда саған тыным жоқ, жылтқан жылтпадан қалмайсың, қуағашыңды арқалап жүресінде қоясың деп, домбыраны күнә деп, сазды күнә деп боқтаған көрінеді. Сонда ауылдың игі жақсылары жиналып келіп отырған, ау Қашаған ау, бәріміздің осы ауылда түсініп отырған үйіміз бар, соған қонасың, содан қонағасың, жейсің, бірақ мынау қазір Есқали молдамын деп жүр, молдадан биік ишанмын деп жүр, осыған айтатынды айт деген екен. Әй бәрекелді. Сонда мынау Қашан атамыздың бұлай деп болуға. Әй бәрекелді. Ай Қашаған ақын келді деп, кеудесі мұның кеңді деп, кеңес береді ау енді деп, сіздерге кеңес беруге отырғаным жоқ сыйланып, нәресте сәби бал емес, жасы келген шал емес, шығып кете беруге отырмын өзім ибалып, сүбекең мені жек көрді, Сопының сөзін кек көрдім, ел аралап жүргенде сендей-сендей монтаны, өзінше Сопыларды көп көрдім, сыйлар едің ау қампаңдап, қолынан қысып жалпаңдап, садақасы болса қойнында, үйге келген бай адам,
Жамылға мауды шетпенді Әй, ақылы бар текті адам азамат ерге тектейме Қонағына келген кеттейме Тәуін көп деп мақтан ба Тәуін көп деп мақтансаң бес уақтан маз оғыған Барсы саны құдай қарғаған Әй, азғырып шайтан алдаған Мені күнәсі көп деп боқтайсың Мені күнәсі көп деп боқтасаң жүз кісіні өлтірген Жанына қаза келтірген Әй, насуғаңды да құдай оңдаған Келе сала сүбеге домбырамды боқтадың Домбырамды боқтасаң өзіңді өзің аямай қақмаңдайыңнан ей соққаның Сопылығың қай жақта сен бір тентекке ұқсадың Қолымда қу ағаш сайрапта отыр бұл ағаш Қолымдағы ағашым алып жүрген домбыра Тартқан сайын даңғыра Домбыра күнә деген сөздегі айтылған дабыра Қолымда қу ағаш Асыл емен қарағай шыққан жер су ағаш Ертеде өткен ерлердің қолындағы ту ағаш Жаныңда сая табатын орман болған бұл ағаш Пайғамбарлар туғанда бесікте болған бұл ағаш Мұнаралы әр жерде мешітте болған бұл ағаш Қазірет қаппа салғанда есікте болған бұл ағаш Өзіңді қалық сопы дейді ау боқтап отқаның ей тай ағаш ай ай өткен заманда ей бұрынғы өткен заманда болған екен көбір сол ұрыстың ішінде жебірейіл жәннаттан өз алып келген ей төрт құлыш төрт құлыштың атын айтайын біреуің аты хәм хәм біреуің аты сәмсәм біреуің аты сұлса біреуің аты сұлбұқар қынабына солардың қапта болған бұл ағаш найзасына батырдың сапта болған бұл ағаш дариядан өткенде тұрақта болған бұл ағаш жетімменен жесірге тұрақта болған бұл ағаш өздеріндей сұлуға аса болған бұл ағаш аңдып жүрген шайтанға таса болған бұл ағаш өзіңді қалық сопы дейді боқтап отқаның қай ағаш жаңа дәретіңді алғанда сәждеге басыңды салғанда аузыңа салған бесуәк ағаш емей арқан бас сопеке қалай айтасың оу ағызу менен ей әлхам деп десеңіз ей жеңіменен тойдыкі ей ішегін күнә десеңіз жұмақтан келген қойдыкі пернесін күнә десеңіз есебі оның он екі ей тегін күнә десеңіз шиеленген сыр шешеді құлағын күнә десеңіз хазіреті біләлдің құлағы екен деседі бұрынғы өткен заманда атамзадан пайғамбар жеті сазбен жерге кеп күй шертіптау деген бар бұл күндегі ода саз ей бұл күндегі бұда саз сазды күнә деп жүрген молдеке сенің ақылың аз молдеке білмей адаспа домбыраның бізге күнәсі аз үстіңе түккен үйіңіз шақырса бұған келмей ме хазірет халфе биіңіз ас салып берер табағың сусын ішер аяғың ағаш емей немене басыңда бар ма миыңыз қанша сен сопы болсам да шеткерген жоқ бас иіңіз жақсының сөзі майдадай жаманның сөзі найзадай қас жаманның үйінен бір жақсының артық моласай моласының панасына барып түнеп қайт осы үйден артық нән тамаша саналға сөзім тыңдалған санасыздың белгісі пайдалы сөз айтсаң құлданған дүниенің сауқы деп ақыреттің қаупі деп сендей молдалар құрмаса қал түйден бір надан сопылар бәрінен бос қалған ай айда ей бәрекелді айналайын тұраржан бұл енді қашаған жыраудың есқали исфаға айтқан сөздері дейді ғой әзіл шыны аралас осындай елдің халықтың ортасында жүрген адамдардың бір бірімен осылай сөз қағысып отыруы бұл бесенеден келе жатқан белгілі дүние мінекей енді халыққа да қандай керемет қылып ұсынып жатсың көп көп рахмет Тұрмағамбеттің де таңдайға тұшымды термелері сенің де жыр қорыңнан тысқары қалған жоқ оны жақсы білеміз Тұрмағамбеттен тыңдайықшы енді Тұрмағамбет бабамыздың өмір өткелдері деген бір термесі бар еді ей атаның әуелінде беліндеттің екінші ана қарнын тебіндеттің тоғыз ай тоғыз сағат тоғыз күнде қадірлеп құдіретің мен шегіндеттің бұрыннан қамқоршылық қылып бізге ананы ақ сүт беріп шеліндеттің
болдырып, сәу-сәлем ат талпындырып, емшекті үңгәләт кішегіндеттің. Алтайда отбасына отырғызып, жан-жаққа күн шаштырып, түгіндеттің. Жүргізіп жыл толыған соң апыл тапыл, бойымды бұрынғыдан жеңілдеттің. Сөйлетіп екі жаста оны-мұны тірліктің тілім түрлік кебіндеттің. Жеткізіп жеті жаста жазық қысы қойнымен ата-ананың жеңіндеттің. Секіртіп сегіз жасқа келгеннен соң айтақыр ойнамақтың жеріндеттің. Асқан соң оннан бері ақыл беріп дүниенің айласымен ебіндеттің. Жиырмаға жеткеннен соң желіктіріп, қатармен қысқырқынның шеніндеттің. Затыңды бір білдіріп, достың дүшін, өзімді хағи исламның еліндеттің. Отызда өз алдыма от шақтырып, кейпімді жұрт көруге келімдеттің. Ұлғызға көп ұзамай атағылып, қой түйе сияр жылқы желімдеттің. Бойыма ақындықты үйір ұлып, атымды алталашқа мәлімдеттің. Басыма бақыт құсын баяндатып, алталаш айтқан сөзім сенімдеттің. Тоқталмай топ ішінде шыр толғауға, ой көзін өстегімнен өнімдеттің. Мың шүкір осы еткен мәртебеңе, енді тап ойнақшыған еміндеттің. Байқайтын болса бектер сөздің парқын. Демеймін құрдалаға терім кеттің. Айналайын, өзіңді қазыналы қазал жерінің перзент екеніңді жақсы білеміз. Бұл қазалының маңайында да осы ақындықты үлкен міндет деп, осы ақындықпен ұрпаққа, руханиятқа қызметімді қылсам деп отқан ақындар аз емес. Соның бірі Шеткербай Махамбетов. Ұлағат сөзім ұрпаққа атты кітабында көп деген дүниелер жазылды. Соның бірі осы үкая есебінде жүретін бір дүниелер бар еді. Хан жарлығы деген. Осын тыңдасақ, уақиғалы. Бір ханның сұлу кербез қызы болған, көп болды ханзадалар сөзде салған. Айрылып жалғыз қыздан қалам ба деп, қанымыз күндіз-түні көп ойланған. Сүйеді жалғыз қызын жаннан артық, қасынан шығармайды сұлтау айтып. Ойлады қандай айла табамын деп, қорқады кетеме деп қолдан тайғып. Бір күні хан жиналып шығарды күн, орындау мүмкін емес болса үмітін. Аралдың суын тасып басқа жерге аударса ой берем деді қызды сол күн. Ханзада батыр талай жандар елген, үкімді естіген соң жаннан безген. Аралдың суын тасып қай заманда, тауыс бақ қандай пенде кім бар көрген. Бар еді сол шаһарда кедей жігіт, теңізден балық аулап жүрген кезіп,
есітіп, қанжарлығын ойын алып, жүрейді ой бір ойланып, бір толғанып. Ойлады ханның қызын көрейін деп, көрген соң бір шешімге келейін деп. Хан қызын көргеннен соң бала жігіт, денесі күйіп жанды оттай қызып. Айтады әкесіне келіп жігіт, ғашықпын хан қызыма алда үміт. Жарлығын қыза кесе орындаймын, аралдың суын алып сайға төгіп. Әкесі сонды ойланып деді балам, келеме су тазуға сенің шамаң. Бұл жарлық орындалмаса ой ешқашанда, ондай күш кімге берген Алла тағалам. Аралды құям дейсің басқа жаққа, құдайым қиыншылықтан өзің сақта. Халқына орындалмаса ой істі беріп, қан басы мазақ қылып отыр тақта. Қарамай бала кейінің сөзіне де, кірісті шелек алып су төгуге. Махаббат деген сезіма ой оттан жаман, бәрінде орындама. Ханға келсе қызына келгендерді қалған кежеп. Хан енді қуанады жарлығына, қасымнан кетпейді деп қыз келешек. Бір күні хан жиналып аңға шықты, көтеріп көңілдерін қайтпақ мықты. Аң қуып ең далада жүргенінде, үстінен су тасыған жаңын шықты. Жалғыз жан су сапырып қопаруда, таңғалды көрініске ханың сонда. Адамның иса ұсқан ісі ғой деп күледі, жандай шаптар солай мақта. Сұрады ханда тұрып жағдайларын, деген істерінің біліп мәнін. Орындап қанжарлығын жатқаным деп, қиналмай айттыған ғой жігіт бәрін. Есіме сонда түсіп өз жарлығы, айталмай бір ауыз сөз күміл жүді. Хан қызы аттан түсіп әкесіне, орында деді енді тілегімді. Дүниеде табу қиын өз теңіңді, берілген махаббатқа шын пейілді. Аралдың суын тасып өтсе дағы, қайтпайтын қайсар мінез жігіт сынды. Бұл өзі аңыз еді, әкем айтқан, жазуға өлең етіп қалам тартқан. Махаббат шын берілген сезіміне, жастарым үлгі олсын. Келе жатқан бәрекелді. Рахмет Тұраржан. Осы қасиетті Қазалының жүрегінде сонау Оғыз қағанатының астанасы Жангент шәһәрінің тарихын, бізге жеткен аңыз әпсанасын жыр ғып жазған, сол жырдың аты Бегімана деп халыққа кеңінен белгілі болған бұл Талғат Тілеулесов. Ақын Талғат Тілеулесов сырда туғанымен қырда өстім десе де, осы сыр бойының тарихына қатысты аңыз әңгімелерді өзінше өлең қылып өрнектеп, оны жыраулардың мақамымен көмкерген кезінде дүниесі бір құнды, құлаққа сіңімді, жүрекке жетімді болып
жатқан шығармалар аз емес. Сенен тыңдап отырғаным құймағылақтығың бар. Алдағы ағаларымыздың жырын бір-екі тыңдап алғаннан осы жаттап алып, өзің жыр қоржыныңа қондырып, көпшілікке ұсынып отыратын бір жақсы бір қасиетіңе тәнті бола отырып, сол Талғат Тілеулесовтің әже деген бір шағын ғана толғауы бар еді. Соны біздің сырдың бойына алғаш алып келіп, бізбен қауыштырған Демеу жолын бетіп болатын. Демеу ағаның да шығармашылығына құлағың түрік азаматсың ғой. Ендеше осы Талғат Тілеулесовтің әже деген бір шағын хикаясын тыңдайық. Балалығым қалса да артта кекілді. Аймалайтын бетімді. Ат тұяғын салмай кетсем ауылға, мені күтіп әжем жүрген секілді. Жылдар жылжып меңдегенде қарттық, сар баласын көп ойлайтын шарықтық. Арман қуып кетіп едім қалаға, барлық істі тастайтындай қарықтық. Бүтін деле қоймаған кез жан жағым, бір екі үш ай айлықты да үй алмадым. Аға жемді сағындым да бір жолы, әл есімде сыйлық алмай барғаным. Қандай бақытқа ұшқаным бәрімен, баладай ақ болып кеттім тағы мен. 90-да алқынбаған әжемнің, 1000-дылық сезіп қалдым әрінен. Азайғаны шығар көктем жазының, мәңгі тұрмас таққан өмір қазығын. Сары балам бос келді деп көршіге, таусылғаны шығар деп төй азығым. Басым дием әже сендей асылға, жатсын енді сонау қырдың басында. Осы өлеңді жазып бола бергенім, жанарымнан тамып түсті жасымда. Ей жігіттер, бәріңде де арман бар, аға жесін сыйлайтын жандар бар. Қартайғанда бала көңіл болатын, әжелерге сыйлық алмай бармаңдар. Мынау Талғат ағамыздың бір жүрекке өтімді, тыңдаған құлақ болса көңілін қозғайтындай бір дүниесі еді. Расында да енді жаңа өзінің өлеңінің арасында айтып өтеді ғой, ауылға әжеме алып баратын қалтамда пұлым болмай, бос барып едім, әжем соны көңіліне алды мекен деп. Сарбалам бос келіпті, азығым таусылайын деген екен ау деп көршіге барып айтты дейді көршіге. Сонымен шынымен де араға біршама уақыт салып ұзамай әжесі бақилық болған екен дейді. Қарап отсақ, үлкен тәрбиеге, тәлімге, ата мен әженің қадірін білуге бағышталған өлең деп білеміз. Тұраржан, айналайын, жасың кіші болса да жастайыңнан осы небәрі 7-8 жасыңнан бастап қазақтың қара домбырасын қолыңа алып додаға түстің. Шүкір мерейлі болдың. Жыраулық өнерге бейімділігің сол бесікте жатқандақ белгілі баланың бірі едің. Бүгінгі таңда мінекей үлкен мерейлі жерде дәріс алып жатсың. Қалайда қазақ руханиятының бір кемдігін толтырып тұратын
азаматсың деп сенеміз. Ұлттық өнерде өзіндік қолтаңбасы бар. Қалыптасып келе жатқан жастардың санатынан көріп жүрміз. Отбасыңа амандық тілейміз. Қуанышың көп болсын. Халқыңның алдында мерейің үстем болсын. Рахмет. Сізге рахмет. Ардақты ағайын, бүгін біздің студиямызда көптеген тың термелермен, жырларымен, экаяларымен тәнті қылған өз балдарыңыз жыршы қазақ ұлттық консерваториясының 3-ші курс студенті Тұрар Айдос болатын. Сыр сүлейін сұрасаң бағдарламасы ұлттық құндылықтарымызды насихаттай отырып, бүгінгі жас буын, жас өркен талапкерлерімізге, жас кезеңге тағылымы мен тәрбиесін аянып қалмайды. Бұл сыр сүлейін сұрасаң бағдарламасы. Ағайын, амандықта жолығайық.